Бүгін отандық кинотеатрларда Болашақ қауымдастығының ұйытқы болуымен қазақ тіліне аударылған шетелдік 20-шы картинаның премьерасы басталады. Игі бастама көрермендерді әлемдік кино өнерінің озық туындыларымен таныстырып, қазақ тілінің дамуына да оң әсерін тигізіп отыр. Көліктер-3 анимациялық фильмі жайлы тілшіміз Улан Нарынбек жалғастырады. Голливудтық кейіпкерлердің қазақша сөйлей бастағанына биыл 6 жыл толып отыр. Елбасы тапсырмасы бойынша Болашақ қауымдастығы бірінші болып Көліктер-2 мультфильмін мемлекеттік тілге аударған болатын. Бастапқы кезде кішкентай сахнаның өзін сағаттап дубляждаған едік дейді актерлар. Әлем бойынша 32 мемлекет дубляждаған екен, сол 32 дубляждаған мемлекеттің ішінен метрді ең жақсы дубляждаған деп маған сол кезде диплом ұсынған болатын. Мемлекет басшысының қоғамдық сананы жаңғырту жөніндегі мақаласында ұлттық код пен мәдениетті сақтай отырып, озық тәжірибені де өмірге кеңінен енгізу қажет екендігі айтылған. Сондықтан Болашақ қоры шетелдік фильмдерді сапалы қазақшалау арқылы мемлекеттік тіліміздің дамуына үлес қосып отыр. Қазақстандықтарға айтқымыз келді, жалпы өзіңнен бастап, өз ана тіліңді құрметтеп, соны үйрен. Кейбірлер айтады, мен орыс мектебін бітірдім, жағдай болмады. Бүгінгі таңда бәр жағдай жасалған. Қазақ мектеблер жұмыс істеп жатыр, қазақ балабақшалары ашылып жатыр, осындай керемет жақсы контент шығып жатыр. Көліктер-3 қазақ тіліне аударылған шетелдік 20-шы фильм. Бүгінгі таңда 150 шығармашылық және техникалық маман Disney студиясының стандарты бойынша фильмдерді дубляждау жөнінде дәріс алды. Улан Нарынбек, Александр Талаев, Хабар 24, Алматыдан.